Саламатсыңдар ма, балалар? Бүгінгі математика сабағымыздың тақырыбы үш бұрыш, тік төрт бұрыш, шаршының периметрі. Бүгінгі сабақта біз периметрмен танысамыз. Үш бұрыш, тік төрт бұрыш, шаршы, көп бұрыштардың периметрін табуға үйренеміз. Периметрге байланысты формула құрастырып, оны есеп шығару кезінде қолдануды үйренеміз. Периметр дегеніміз не? Периметр дегеніміз, балалар, жазық пішінді геометриялық фигуралардың барлық қабырғалары ұзындықтарының қосындысы. Периметрді, балалар, латын әрпінің үлкен П әрпімен белгілейміз. Қазір біз мына тік төрт бұрыштың периметрін табуға есеп шығарып көрейік. Бұл тік төрт бұрыштың ені 3 сантиметр, ұзындығы 4 сантиметр. Периметрі нешеге тең? Периметрін қалай табамыз? Тік төрт бұрыштың периметрін табу үшін барлық қабырғаларының ұзындықтарын қосамыз. Олай болса, балалар, периметр тең 4 сантиметр қосылған 3 сантиметр қосылған 4 сантиметр қосылған 3 сантиметр. Мәнін есептеп қарайық. Периметр тең 14 сантиметр. Енді, балалар, тік төрт бұрыш әр түрлі болады. Сондықтан біз сандарды әріппен алмастырып, формула құрастырамыз. Периметр тең А қосылған Б қосылған А қосылған Б. Бұл, балалар, тік төрт бұрыштың периметрін табудың бірінші формуласы. Тік төрт бұрышты периметрін табудың екінші тәсілі бар. Тік төрт бұрыштың қарама қарсы қабырғалары тең болады. Сондықтан қабырғаларын екіге көбейтіп, оны қосамыз. Олай болса, периметр тең 4 сантиметр көбейтілген 2, қосылған 3 сантиметр көбейтілген 2. Периметр 14 сантиметрге тең. Балалар, сандарды әрпен алмастырып, формула құрастырамыз. Периметр тең А көбейту 2, қосылған Б көбейту 2. Бұл тік төрт бұрыштың периметрін табудың екінші формуласы. Тік төрт бұрыштың периметрін табудың үшінші тәсілі бар. Ол үшін, балалар, ұзындығы мен енін қосып, екіге көбейтеміз. Олай болса, периметр тең, жақша ішінде 4 сантиметр қосылған 3 сантиметр, жақша сыртында көбейту 2. Бұл жерде, балалар, жақшаның іші бірінші орындалады. 4 сантиметрге 3 сантиметрді қосқанда 7 сантиметр. 7 сантиметрді 2-ге көбейткенде, балалар, мәні 14 сантиметрге тең. Енді, балалар, сандарды әрппен алмастырып, формула құрастырамыз. P тең жақша ішінде А қосылған Б, жақша сыртында көбейтілген 2. Сонымен, балалар, тік төрт бұрыштың периметрін табудың үш формуласы бар. Яғни, тік төрт бұрыштың периметрін үш тәсілмен есептеп табуға болады екен. Енді, балалар, біздер шаршының периметрін табуға байланысты есеп шығарып көрейік. Бізге шаршы берілді.
шаршының барлық қабырғалары бір-біріне тең болады. Бұл шаршының қабырғалары 3 сантиметрге тең. Шаршының периметрін қалай табамыз? Шаршының периметрін барлық қабырғаларының ұзындықтарын қосу арқылы табамыз. Олай болса, периметр тең, 3 сантиметр қосу, 3 сантиметр қосу, 3 сантиметр қосу, 3 сантиметр. Мәні, балалар, нешеге тең? Периметрі 12 сантиметрге тең. Қосылғыштары бірдей қосындыны көбейтумен алмастыруға болатын білеміз. Олай болса, балалар, периметр тең 3 сантиметр көбейту 4. Периметріміз 12 сантиметрге тең. Балалар, шаршы әр түрлі болады. Сондықтан санды әрппен алмастырып, формула құрастырамыз. Периметр тең А көбейту 4. Бұл шаршының периметрін табудың формуласы. Балалар, 3 бұрыштың периметрін табуға байланысты есептерді шығарып көрейік. Бізге 3 бұрыш берілген. Бұл 3 бұрыштың 3 қабырғасының ұзындығы әр түрлі. Ол 9 сантиметр, 8 сантиметр және 3 сантиметр. Бұл 3 бұрыштың периметрін қалай табамыз? 3 бұрыштың периметрін барлық қабырғаларын ұзындықтарын қосу арқылы табамыз. Бұл 3 бұрышта 3 қабырғасы бар. Олай болса, периметр тең 9 сантиметр, қосылған 8 сантиметр, қосылған 3 сантиметр. Мәні нешеге тең болады, балалар? Периметріміз 20 сантиметрге тең. Енді бала, бұл жерде 3 бұрыштың 3 қабырғасының ұзындықтары әр түрлі. Сондықтан сандарды әрппен алмастырып формула құрастырамыз. Бұл жерде әр қабырғасын А, Б, С деп белгілеп алып, периметр тең А қосылған Б қосылған С деп формула құрастырдық. Бұл 3 бұрыштың периметрін табудың формуласы. Енді балалар, бізде 3 қабырғасы бір-біріне тең. 3 бұрыштың периметрін табуға байланысты есеп шығарып көрейік. Бұл 3 бұрыштың қабырғалары ұзындықтары 6 сантиметр. Бұл 3 бұрыштың периметрін қалай табамыз? Дұрыс айтасыңдар. 3 бұрыштың 3 қабырғасының ұзындықтарын қосу арқылы табамыз. Олай болса, периметр тең 6 сантиметр қосу 6 сантиметр қосу 6 сантиметр. Мәні 18 сантиметрге тең. Яғни бұл 3 бұрыштың периметрі 18 сантиметрге тең. Енді балалар, қосылғыштары бірдей қосындыны көбейтумен алмастырамыз. Периметр тең 6 сантиметр көбейту 3. Мәні 18 сантиметрге тең. Енді балалар, 3 бұрыш әр түрлі болады. Сондықтан санды әрппен алмастырып формула құрастырамыз. Периметр тең А көбейту 3. Бұл балалар, қабырғалары бір-біріне тең 3 бұрыштың периметрін табудың формуласы. Балалар, оқулықтағы бірінші есепке назар аударайық. Бұл есепте асан жіп арқанмен қазықтарға байлап 4 бұрыш
фигурасын құрастырды. Осы төрт бұрыштың периметрін есептеп көрейікші. Бұл төрт бұрыштың периметрін қалай табамыз? Бұл төрт бұрыштың қабырғаларының ұзындықтары әр түрлі. 6 метр, 8 метр және 15 метр, 3 метр. Төрт қабырғасының ұзындықтары әр түрлі. Сондықтан формула құрастырып көрейікші қане. Периметр тен А қосылған Б қосылған С қосылған Д. Өйткені бұл төрт бұрыштың әр қабырғасының ұзындығы әр түрлі. Сондықтан әр түрлі әріптерді алып отырмыз. Осы формулаға салып, біз осы төрт бұрыштың периметрін есептеп көрейік. Периметр тен 6 метр, қосылған 8 метр, қосылған 15 метр, қосылған 3 метр. Периметрі нешеге тен? Балалар есептеп көрейік. Балалар, енді оқулықтағы төртінші есепке назар аударайық. Бұл есептің берілгенін бәріміз бірге оқиық. Үш бұрыштың бір қабырғасының ұзындығы 26 сантиметр. Екінші қабырғасының ұзындығы біріншісінен 15 сантиметр ұзын. Ал үшінші қабырғасының ұзындығы екіншісінен 28 сантиметр қысқа. Үш бұрыштың периметрі нешеге тен? Алдымен есепке берілгенде үш бұрыш сызып аламыз. Енді шартын құрастырайық. Бірінші қабырғасы 26 сантиметр. Екінші қабырғасы белгісіз, бірақ 15 сантиметрге артық дейді. Бірінші қабырғасына қарағанда. Үшінші қабырғасы белгісіз, бірақ екінші қабырғасына қарағанда 28 сантиметр кем. Енді үш бұрышқа осы шамаларды жазайық. Бірінші қабырғасы 26 сантиметр, екінші қабырғасы 20, бірінші қабырғасынан 15 сантиметр артық деп тұрып, сондықтан 26-ға 15 сантиметрді қосамыз. Ал үшінші қабырғасы, екінші қабырғасынан 28 сантиметр кем. Сондықтан 26 сантиметр мен 15 сантиметрдің қосындысынан 28 сантиметрді азайтамыз. Біз есептің белгісі бойынша шартын құрып, фигурамызды сызып алдық. Есептің сұрағы периметрі нешеге тен? Бұл есепте балалар бірінші, екінші қабырғасын тауып аламыз. Ол үшін 26 сантиметрге 15 сантиметрді қосамыз. Одан кейін үшінші қабырғасын тауып аламыз. Ол үшін балалар 26 сантиметрге 15 сантиметрді қосып, одан 28 сантиметрді азайтамыз. Мәні нешеге тен? Есептеп қараңдаршы, балалар. Енді бізге белгілі болған шарттарды жазайық. Бірінші, екінші қабырғасы 41 сантиметрге тен, үшінші қабырғасы 13 сантиметрге тен, бірінші қабырға 26 сантиметрге тен, екінші қабырғасы 41 сантиметрге тен, үшінші қабырғасы 13 сантиметрге тен. Енді бұл есептің үш қабырғасы белгілі болды.
енді периметрін табуға болады. Бұл үшбұрыштың периметрін қалай табамыз? Яғни, мына үшбұрыштың периметрін табу формуласына саламыз. Ол пи тен а қосылған б қосылған с. Өйткені, бұл үшбұрыштың үш қабырғасының ұзындығы әр түрлі. Яғни, үшбұрыштың барлық қабырғаларының ұзындықтарын қосамыз. Олай болса, пи тен 26 сантиметр, қосу 41 сантиметр, қосу 13 сантиметр, мәні нешеге тен? 80 сантиметрге тен. Бұл үшбұрыштың периметрі 80 сантиметрге тен. Жауабын жазайық. Екінші қабырғасы 41 сантиметр, үшінші қабырғасы 13 сантиметр, периметр 80 сантиметрге тен. Балалар, сендерге тапсырма. Мына тік төрт бұрыштың периметрін есептеп табыңдар. Және 39-шы беттегі 4-шы есептің А және Б нұсқасы, 5-шы есеп